Сәлеметсіздер ме? Мен Дүйсенғалиева Жақын Болатқызы, Орал қаласы Ахмет Байтұрсынов атындағы номер 10 жалпы орта білім беретін мектебінің биология пәнінің мұғалімімін. Педагогикалық идеялар панорамасы байқауына өзімнің биология сабағында қаржылық сауаттылық элементтерін енгізу үлгісіндегі тақырыбымдағы тәжірибемді ұсынғым келеді. Биология сабағында қаржылық сауаттылық элементтерін енгізу, оқушылардың саналы тұтынушылық, ресурсты тиімді пайдалану және шығынды есептеу дағдыларын қалыптастыру білім берудің басты мақсаттарының бірі. Әдістемелік негізге сүйене отырып, Қазақстан Республикасының білім беру стандарты мен қаржылық сауаттылық бағдарламасына сүйене отырып, UCD, PISA халықаралық зерттеулері қаржылық сауаттылықты дамытудың тиімділігін дәлелдеген. Так, сәлеметсіздер ме, балдар? Бүгінгі бізде сабағымыз тақырыбы бөлме өсімдіктерін күту және оның шығындарын есептеу. Барлығымыз үйде бөлме өсімдіктерін күтеміз бе жалпы өмірде? Кім қандай бөлме өсімдіктерін күтеді? Кім айта алады? Жалпы. Атауын білесіздер ме бөлме өсімдіктерін үйде? Балалар, біздер өсімдікті күтуге кететін шығынды дұрыс жоспарлау арқылы біз табиғи ресурстарды тиімді пайдаланып, отбасылық бюджетті үнемдей аламыз ба? Күнделікті күтіп жүрген өсімдікке біз шығынын есептеп, отбасылық бюджетке өз үлесімізді қоса аламыз ба жалпы? Қоса аламыз. Балалар, қазір сыныпта әр жеке жұмыс болады. Дәптерлеріне, яғни әр топ өз есептеулерін таныстырады. Яғни әр топ өз есептеулерін жүргізеді. Яғни айлық жылдық шығын мөлшері, яғни топырақтың, тыңайтқыштың, судың, минералды тыңайтқыштардың айлық жылдық өлшемін көрсетесіздер. Үнемдеу жолдарын диаграмма түрінде ұсынасыздар және экологиялық қаржылық пайдасын түсіндіресіздер. Әр топ 10 минуттан. Жобаның басты ерекшелігі пәнаралық интеграция. Сабақтарда табиғи ресурстарды зерттеу барысында өсімдіктер мен жануарларды күтуге кететін шығынды есептеу, бюджетті оңтайландыру, үнемдеу жолдарын талдау тапсырмалары қолданылады. Тәжірибелер оқушылардың зерттеушілік дағдыларын, қаржылық сауаттылық қабілетін, саналы шешім қабылдауын дамытады. Сабақта өмірлік жағдайларды модельдеу, ойын технологияларын қолдану оқушылардың қызығушылығын арттырады. Суды кім көп үнемдейді? Жарық сақшысы, қағазға екінші өмір сыйлайық атты экожобалар оқушыларды тәжірибе арқылы үйретіп, сабаққа белсенді қатысуға жетелейді. Педагогикалық идеяның ең басты жаңашылдығы теорияны тәжірибемен байланыстыру арқылы оқушылардың саналы тұтынушылық, экологиялық жауапкершілік, қаржылық сауаттылық дағдыларын қалыптастырады. Балалар, уақыт аяқталды. Кім өз ұсынысын тастағысы келеді? Үй жағдайында өсімдіктерді баптау барысында кім есептеу жүргізді? Кім айтады? Айза, келе ғой. Мен үйде доллар гүлін өсіремін. Аптасына доллар гүліне қыста 2-3 аптада 1 рет қана су құйылады. Ал жылы күндері аптасына 1 рет қана су құямыз. Сондықтан ол суды экономдайтын гүлдердің қатарына кіреді. Менің өзімнің жасаған тәжірибем, мысалы, топыраққа айына 800 теңге кетті, тыңайтқышқа 1200 теңге, суға айына 50 теңге, жарыққа 150 теңге. Барлық шығын қосқанда 2200 теңгеге шығып тұр. Ал жылына есептесек, 12 айға көбейтсек 8000 теңге шығады. Балалар, бүгін Азиза дейтін өзінің күнделікті үйде тұтынатын өнімдерімен және күнделікті шығатын шығындарымен таныстырып шықты да. Рахмет, Азиза, саған. Балалар, біз күнделікті өмірде барлық табиғаттан алынатын ресурстардың барлығын біз үнемі қолданамыз да. Су, жарық біздің өміріміздің ажырамас бөлігі. Осы су мен жарықты үнемдеу жолдары бар ма? Балалар, кім ұсыналады үнемдеу жолдарын? Жарықты, суды. Адамзат өмірінде көптеген жарық көздері бар. Табиғи олар екіге бөлінеді.
Олар табиғи жарық көздері. Мысалы, оған күн, жұлдыз, назарға жатады. Ал жасанды жарық көздеріне шам, фонар, телефон жарығы жатады. Кранды ашық қалдырмаңыз. Тісті тазалаған кезде, бетімізді жуған кезде кранды ашық қалдырмаңыз, сөндіріп отырыңыз. Біз деген сынық кранды жөндеп өтуіміз қажет. Өйткені бір тамшы су жылына 100 литр суға айналуы мүмкін. Жаңбырдың суын жинап отырыңыз. Жаңбырдың суын бақшадағы гүлдерге құюға болады. Балалар, сонымен біз табиғи ресурстарды қолдану барысында үй жағдайында үнемдеу жолдарын білдік па жалпы? Есептеуге бола ма? Айлық, жылдық шығынды есептеуге болады. Біз қоршаған ортаға пайда келтіруіміз керек па? Пайда келтіруіміз керек, және оны не істеуіміз керек? Қорғай білуіміз қажет. Биология сабағында ДНК моделін құрастыру мен қаржылық сауаттылықты байланыстыру пәнаралық тәсіл тұлғаның жан-жақты дамуын қамтамасыз етеді. Сабақ барысында тек молекула моделін ғана емес, қаржылық ойлау мен жоспарлау дағдыларын қалыптастырады. Ресурстарды дұрыс жоспарлау, үнемдеу, тиімді пайдалану жолдарын үйренеді. Біз ерекше саяхат экопунктке бардық. Мұнда оқушылар бұрын қолданылған заттарды, пластик бөтелкелерді, қағаз бен картон қалдықтарын, пайдаланылған маларды қайта өңдеуге тапсырды. Қолданылған заттардан қайта өңдеу арқылы әртүрлі пайдалы өнімдер алуға болады. Бұл экологиялық тұрғыдан тиімді әрі экономикалық маңызы бар процесс. Ақшаны үнемдеу, табыс табу, кәсіп бастау сияқты қаржылық дағдыларды дамытуға жол ашады. Қалдықтарды қайта өңдеу бұл тек экология емес, қаржылық сауаттылықтың нақты құралы. Кестеде көрсетілгендей, оқушы аптасына 50 пластик бөтелке жинаса, оны өткізіп 500 теңге табыс табады. Бір айда 2000 теңге. Бұл ақша жинау дағдысын үйретеді. Зерттеу мен практикалық әдістер оқушылардың сыни ойлауын дамытып, білімді тәжірибеде қолдануға мүмкіндік береді. Сабақтарында мен оқушыларды қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарауға, тәрбиелеуге ерекше мән беремін. Балалар мен жастарды ақшаға ұқыпты қарауға, мүмкіндіктерді көруге, кәсіпкер болуға және жауапты тұтынушы болуға үйретеді. Біз бүгін экопунктке келіп, заттар тапсырдық. Менімен бірге менің апайым және сыныптастарым бар. Біз бұнда пластик шыналар, пластик бөтелкелер, кітап, дәптер тапсырдық. Біз оларға қолданылған заттарды тапсыра отырып, олар бізге жаңадан заттар шығарып бере алады. Мысалға біз қолданылған бөтелкелерді берсек, олар бізге жаңадан шығарып береді. Және де кардондарды тапсыратын болсақ, олар бізге жаңадан кардон және де салфетка шығарып береді. Және біз майдан қалған қалдықтардан биодизель және сабын шығарып бере алады. Біз бұны істей отырып, ақшаны үнемдеу және жинауды үйрендік, және табиғатқа зиян келтірмеуді үйреттік. Педагогикалық идеяның тиімділігін шеңберлі диаграмма арқылы ұсынғым келеді. Біздің өміріміздің 90%-ын қаржылық сауаттылық құраса, сыни ойлау 75%, зерттеушілік 70%, экологиялық жауапкершілік 80%-ді құрайды. Биология сабағында қаржылық сауаттылық элементтерін қолдана отырып, оқушыларды экономикалық, экологиялық сыни ойлау қабілеттерін арттырудың тиімді жолдары екенін дәлелдейді. Назарларыңызға рахмет.